Күн сайын 10 минут шынайы күле алсаңыз, тез қартаймауға көмектеседі. Армысың көрермен, арнаға қош келдің. Әрдайым күліп жүру, көңіл күйдің көтеріңкі болуы иммунитетті асырып, өмірді ұзартады. Медицина мамандарының айтуынша, көтеріңкі көңіл күй күлкі көптеген аурулардың алдын алады. Әбу Әли ибн Синаның науқас адам күлсе, 100% денені сау адамның жағдайында болады деген сөзі бар. Өміріңізді ұзартуға кепілдікте береді. Мұның себебі адам күлген кезде бет бұлшықеттерінің 80-нен артық бөлшектері қимыл қозғалысқа түсіп, тіршілік жандана түседі. Сондықтан күлкіні қартаюға қарсы ең керемет құрал деп атауға толықтай негіз бар. Бет бұлшықеттерін шынықтыру, қан айналымын жақсартудың сіз үшін ең тиімді жаттығуы күлкі арқылы іске асады. Көп күлу әжімдерді көбейтеді дегенде пікір бар. Бұл қартайтады, әжімдерді көбейтеді деген жаңсақтық пікір. Яғни қате түсінік. Күлкінің адам өміріндегі маңызы, көңіл күйдің көтеріңкі болуы, бақыт гормонының бөлінуі, адамның сыртқы көрінісінің әдемілігіне ғана емес, ағзаның саулығына да септігін тигізеді. Бұдан бөлек күлкі бронхит, астма сияқты ауруларды жеңуге жәрдем береді. Адам күлген кезде ауаның өзі жоғары дәрежелі профилактикада саналады. Күнделікті көп күлетін болсаңыз, осы арқылы да салмақ тастауға болады. Мысалы, күн сайын бар жоғы 15 минут күле алсаңыз, ай сайын 2 килограмм салмақ тастай аласыз. Бір жағынан, күлкі ауыр науқастарға қарсы табиғи қорғаныс құрал саналады. Егер күнде күліп жүретін болсаңыз, көп аурулардың алдын алады екенсіз. Назарларыңызға рахмет.